いやまあ、カッカじゃん。没心的人。А, вот еще когда. Так, Аруна, она в прямой эфире хослу дегенді бастасал. Грант бал дегендер. Бүгін емес. Жайма бүгін емес. А, все қосылды. Так, қалайсың Аруна, кеш жарық? Сәлеметсіз бе, қалай, жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, супер. Қазақстанға жеттің ба? Иә. Жо, молодец. Қалай барып келдің? Жақсы. А, қалай, арман орындалды ма бұл сен? Ескі арман болды ма сонда? Иә, мен жасөспірім кезімнен армандағым Кореяға баруды. Примерно 8-7 класстан бастап. Окей, окей. Бізде прямой эфир андай не еді? Африканец пен азиаттын. Так, окей. Барлықтарына сәлем. Бүгін бізде қонақта Аруна. Аруна бізде 2021 жылғы түлек, иә? 2021 жылғы түлек. Ағылшын тілді таңдады. 132 балл алды. Есімде. Содан кейін сен Әл-Фараби атындағы университетте Шығыстану факультетінде, иә? Аха. И получается, сен осы кәріс тілін оқып жатсың, иә? Все, супер. Так, давай басынан бастайық. Жалпы осы 11 сыныптан бастап. Қалай, неге сен осы пәнді таңдадың, ағылшын тілі жіті? Негізі мектепте мен барлық пәнді жақсы оқыдым, бірақ білмеймін, бір шетелдің тілдерін үйренуге менде бір склонность болды. Негізі ағылшынды керемет білдім деп айта алмаймын сіздің курсыңызға дейін, бірақ сонда да ағылшын таңдадым. Өйткені ағылшын мен дүниетарих комбинациясы маған ұнады. Дүниетарих менің ең сүйікті пәндерім бірі болатын. Басқа пәндерге қарағанда осы екі пәннің комбинациясы маған көбірек жақын болды, сондықтан осы ағылшын таңдадым. Все, супер. И сен қай кезде ағылшын тілін таңдадың? Там 10-шы сыныпта, 11-шы сыныптың басында қай кезде? Нақты болмаса да, мен 9-шы, 10-шы сыныптардан бастап уже ағылшын деп бастадым таңдап. Все, түсінікті. И негізгі ОБТ-ға дайындықты сен 11-шы сыныптың 42-інде бастадың. Солай ма? Иә. И сен дайындығың туралы айтатын болсақ, 132 балға жететіндей сен не істедің, сенің ойыңша не дұрыс істедің сен? 42-ден бастап дайындалдым, жалпы айтатын болсам, 11-ші кластың бірінші сіздің курсыңызға қатысып бастадым 42-де. Өйткені мен басқа бүкіл 5 пәннің ішінде ең әлсізі ағылшын болды. Сондықтан ағылшыннан бастағым келді бірінші. Және менде, мне кажется, 132 алудың себебі жаңағыдай, постоянно оқып отыру, тастап кетпеу, жалығып кетпеу. Тастап кетпеу, сосын менде строгий режим дня болды. Мен соны ұстайтынмын, сондықтан деп ойлаймын. Сонда мен дұрыс түсіндім, сен күн сайын ОБТ пәндерін оқушы едің, иә? Иә. Иә. Неше сағаттан күніне орташа? Ояу болған кезімнің барлығында мен сабақ оқитынмын, тек тамақ ішетін уақыттарда ғана перерыв. Сонда примерно 12 сағат. 12 сағат күн сайын 1:42-ден бастап. Иә. Иә. Все окей. Иә, мен үнемі айтамын осы күн сайын 10 сағаттан ОБТ-ға дайындалу керек. Сол кезде жоғары балл болады, иә. Окей. Енді ОБТ-ға дайындықта қандай қиыншылықтар болды? Не дейді? Қандай кедергілер болды сенде? Кедергілер? Мектептің сабағы бізде басында 1-90, 2-90 онлайн болды. Одан кейін 3-90 январьдан бастап уже мектепке шақырып бастады. Сол кішкене кедергі болды, бірақ мектептен келген бойдан бәрібір мен ОБТ-ға дайындалатынмын. Бізде үй жұмысын ондай қатты көп бермейтін. Окей, окей, түсінікті. Сен нейро ағылшын 26-та, иә? Асенделмен бірге, иә? 27. Асен
27 иә, осы бүкіл топ иә, Малика, соның барлығы иә. Сендер әлі бір-бірімен араласасыңдар ма? Иә. Все, окей, жақсы. Так, и Алматыда кездесуге сен де келдің, сен келдің ғой, иә? Бара алмадым. Болмадың, иә. Ну, все, окей. А анау пикникке бардың ба сен? Пикникке бармадым. Жоқ, тоже бармадың, иә. Содан кейін жиналыстарға бармадың ба сен? Қыздармен былай жиналдық, бірақ сізді көрмедім мен өмірде негізі. Иә, иә, жоқ, сол анау қыздармен бірге жиналысты. А, оған бардым. Иә. Енді неліктен сен шығыстануды таңдадың? Сен қай сәтте сен шығыстануды таңдадың осы туралы? Бір рет есімде, мен примерно октябрь кезінде, 11-ші ғасының октябрь или ноябрь, сол кезде ОБТ академиясында бір қызбен осылай прямой эфир өткізген. Ол қыз сол қазынуда шығыстануда 3-ші курс оқиды екен. Айтып берді, қандай маманды, қандай бал алу керек оған оқуға түсу үшін. Сол кезден бастап мен қызық басы. Негізі оған дейін именно қандай маманды таңдайтынын мен білген жоқпын. Содан кейін барып шығыстандым. Все, окей. А вот мынау корейский язык, ол сенің алдын ала жоспарлаған нәрсең ба, әлде содан кейін анықтаған? Шығыстанудан кейін барып корейскийді анықтадым. Корейский таңдадың, иә. А сен жалпы шығыстануға қандай ниетпен түстің? Типа мен мұғалім боламын, переводчик боламын, қандай? Шығыстануға түскен себебім өте универсальный мамандық қой жалпы. Кез келген мамандыққа болады, дипломатияны да таңдауға болады, университетте мұғалім болуға болады, переводчик болуға да болады. Мүмкіндіктер өте көп болғандықтан шығыстануды таңдадым. Өйткені педагогиканы таңдасаң енді аясы тар да, тек мұғалім боласың деген сияқты. Көбірек мүмкіндікке ие болу үшін шығыстануды таңдадым. Все, окей, түсінікті. А вот кәріс тілімен қызығушылық сенде қашан басталды? Алтыншы, жетінші класстарда мен уже кей-попты тыңдап бастадым. Кореяның мәдениеті қызық болған маған. Университетке барған кезде мен корейскийдің алфавитін білдім, біліп бардым. Содан кейін барып бастап үйрендім. Негізі кәдімгі иә, подростық кезден бастап қызыққан. Все, окей, түсінікті. Так, енді менің сұрағым ол, так, ОБТ бітті. Сендердің кездерінде ОБТ бір-ақ рет болды, иә? Екі рет. А, екі рет ОБТ болды, иә? Түсінікті. Осы екі ОБТ-ның арасында бір қулық, лайфхак, мүмкін сен бір нәрсе істедің ба? Екінші ОБТ-да сен жоғары алдың ба, да, біріншіге қарағанда? Иә, осы кезде не істедің? Бірінші ОБТ-да мен 127 балл алғам. Результаттарым асыра алмағаныма мен қатты намыстандым, қатты көңілім толған жоқ 127-ге. Ол кезде өткені бірінші ентіда біз ешкім білген жоқ. Дүние тарихта новый 10-11 класстардың сұрақтары келген болатын. Сондықтан біраз аз болып қалды, еще мен ол кезде ауырып тұрдым. Содан кейін меніңше 10-11 класстарды қайтып интенсивно оқығаннан деп ойлаймын. ДЖТ-дан өткен мен екіншісін 45 алдым. 45-тен. Қайтадан сол не тарихтың 10-11 класстарын оқығаннан, мне кажется, содан кейін көп болды. Екінші ОБТ-да. Окей, сонда сен бірінші ОБТ-ны тапсырып болдың, содан кейін қалған пәндерді қайталадың және ДЖТ-ны терең оқыдың. Иә. Дұрыс па? Иә. Осының арқасында сен ДЖТ-дан 45-тен 45 алдың. Иә. Иә, то есть мен сендерге айтқым келеді, Аруна 45-тен 45, ол қазіргі таңда 50-ден 50 алған сияқты. Қазір, в общем, таңдау пәндері бізде 50 балл. Окей. Енді сен осы, сен өзің Ақтөбеденсің, иә? Иә. Иә, окей. Вот сен Алматыға келдің. Сенің жалпы ойларың қандай? Там не болды? Ну, түсіндің ғой, иә, сұрақты. Иә. Мен басқа барған кезде депрессия болған, кәдімгідей. Үлкен қала көрінді өте. Қайтадан Ақтөбеге қайтқым келіп, сөйтіп жылап, үйрен салмай көпке дейін сондай болған. Одан кейін бізді онлайнға жіберді, ковид болып. Бірінші семестрде біз онлайн оқыдық, сосын екінші семестрде онлайнға шақырды. Сол бірінші семестрде үйде отырып оқыдық, біз зуммен там онлайн. Сол кезде уже кішкене есім жиып, үйренісіп алуға уақыт болды. Кейін Алматыға офлайн қайтып екінші семестрге барған кезде уже ондай ештеңе болған жоқ. Қуанып бардым екіншісінде. То есть получается, үйді сағындың, туыстарыңды, достарыңды. Иә. А сен
Алматыға түскен там сыныптастарың ондай бар ма? Жоқ, тек мен түсін. Все, окей, түсінікті. Енді сен вот Казгуда оқығанда сен қайда тұрдың? Жатақханада ма? Иә, жатақханада. Қалай жалпы Казгуда жатақханасы там бағалап жіберсең 0-ден 10-ға дейін? Енді мен Кореяның жатақханасына тұрып келгенмін, салыстыратын бар. Комфорт деп айта алмаймын. Шындығына келген кезде комфорт емес. Жоқ, жай, давай, Кореяны ұмыта салайық. Сен 11 сынып бітірдің, сен ойынша жатақхана қандай болды? Ең бір денемді айтсам, жатақханаға кірген кезде комнаталарыма өте тар көрінді. Өте тар. Бірінші, 11 класстан барған кезде ақ, менде де ондай бір ұнатқан жоқ, шын айтайын. Все түсінікті. А вот жатақхана мәселесі маңызды ғой. Казгуда прям бітіргенше саған жатақхана бере ма, әлде екінші курстан кейін, бірінші курстан кейін сау бол дей ма? Факультетке байланысты, факультеттің өзінің общагасы бар. Біздің жатақханада негізі мүмкіндігінше 4-ші курсқа дейін беруге тырысады, өйткені біздің факультеттерде адам саны аз. Біріншіден, сондықтан басқа факультеттерге қарағанда бізде мүмкіндік көбірек сияқты. Ұзағырақ өмір сүруге жатақханада. А сен өзің вот 40-те қайда жоспарлап жатсың? Квартираға ма? Жатақханаға ма? Әлі білмеймін. Негізі квартираға шықсам дұрыс болар еді. Аха, а бірақ осы күнге дейін сен жатақханада тұрдың? Иә. Все түсінікті. Так, енді мынандай сұрақ. Оқушылар бұл нәрсе туралы ойламайды, но Алматы қаншалықты қымбат? Алматы тек стипендиямен өмір сүру мүмкін емес. Ол енді түсінікті. Тек стипендиямен өмір сүру мүмкін емес. Жұмыс істеу де керек. Стипендия даже мейкапқа жетпейді. Иә, осы. Қалай сен ойлайсың, егер сенде таңдау болғанда, мысалы Шығыстану GMP-да болғанда сен оны таңдаушы едің ба? GMP-да. Білмеймін. Мен анан айтқым келген ғой, GMP-да олар стипендия да береді, тамақ та береді, да? Мүмкін. Осындай нәрсе. Өйткені маған GMP негізі 11-ші класта ұнаған. Сол. Мүмкін таңдайтын ба? Иә, ол оларда шығыстану жоқ, мен түсініп жатырмын, бірақ мен мына жақта мұғалім таңдайтындар бар ғой. Сондықтан мен мысалы GMP туралы айтамын, себебі ол жақта тамақ береді. Ол үлкен плюс, аш жүрмесін хотя бы. Киімдерің болады. Окей. Енді келесі нәрсе, тоже ешкім айтпайтын нәрсе. Алматы сенің денсаулығыңа әсер етті ме? Ауасы кішкене лас екен байқалады, ең бірінші Алматыға барған кезде. Бірақ мен ойлағандай болған жоқ, енді әркімнің организміне байланысты. Көбісінде мысалға өкпемен, жаңағыдай тыныс алу жолдарымен сондай проблемалар болып жатады ауаның ластығынан. Кейбіреулерінің беттеріне безеу шығып кетеді деген сияқты. Менде лично ондай болған жоқ. Бірақ ауасының әлдеқайда лас екені байқалады. Сонда Ақтөбеден де жаман ба? Иә. Негізі Ақтөбеде ауа таза емес, иә? Сондай ғой. Негізі солай айтады, бірақ Ақтөбе кішкентай болған соң ондай қатты байқалмайды. Алматыда бар, иә. Ну вот сол, мен де айтып тұрамын, аллергия, жаңағыдай аурулар болса, Алматыда қиын болады. Окей. Енді окей. Енді Казгуда, Шығыстануда сен білесің ба, қандай тілдер бар екен қазіргі таңда? 8 тіл бар. Корейский, японский, китайский, турецкий, арабский, парсы, хинди, урду тілдері. Окей. Каждый осы тілдің сапасы әртүрлі, иә? Или барлығы бірдей оқытыла ма? Кафедралар кішкене әртүрлі сияқты, бірақ целом негізі бізде жақсы үйретеді тілді. Ең мықты тіл қандай Шығыстану бойынша? Именно мұғалімдер жағынан? Мұғалімдер жағынан бізде жалпы Шығыстану тарихында ең бірінші құрылған кезде арабский кафедра құрылған екен. Ең тәжірибелі, ең жасы үлкен мұғалімдер араб кафедрасында деп айтылады жалпы. Ауа, вот сенде де Шығыстануда кәріс тілінде қандай мұғалімдер? Кім? Жас кісілер ма? Бізде Кореядан келген профессорлар да болады. Кейде оларды сабақ береді бізге. Көбіне олар тек орысша сөйлейді, немесе тек қана корейше сөйлейді. Және жергілікті кәдімгі біздің мұғалімдер де бар.
магистратура бітіргеннен кейін тура сол шығыстануға қайтып мұғалім болып кіретіндер барлығы жақсы мұғалімдер жақсы түсінікті. Енді шығыстануда бірінші курстан бастап бірінші курстан бастап сразу сендер осы шығыс тілдеріне кіріп кетесіңдер, дұрыс па? Иә. Иә, түсінікті. Английский сабақтар бола ма осы 4 жыл бойы? Шығыстанудың ішінде 3 мамандық бар. Факультеттің ішінде шығыстану, сосын шетел филологиясы и аудармасы деген. Мен именно шығыстанудың өзінде оқимын. Бізде тек қана бірінші курста болады ағылшын тілі. Ал филологиясында 4-ші курсқа дейін болады деп естідім. Нақты емес бірақ. Окей. Сонда сендер бірінші курста сендерде ағылшын бар, и екінші курстан бастап жаңағы шығыс тілі плюс тағы да бір профильный пәндер. Окей. Енді келесі. Қаншалықты сен қазгуды ұсынасың? Мен. Қаншалықты? Вот сен сіңілің мысалы немесе інің болса қазгуды ұсынушы едің ба? Оқитын жер. Мамандығына сосын факультетіне байланысты, егер именно шығыстануға түсем десе, иә. Осыған түсіп айт. Окей. Енді келесі. Сен вот университетке түскенде сенде корейский қандай деңгейде болды? А1, А2? Алфавитті біліп бардың. Алфавитті біліп бардың. Все түсінікті. Сенде де группада неше адам? 10 шақты шығар, иә? Жоқ, 22 қыз. 22, бір ақ қана группа, иә? Иә, именно біздің мамандықта 22 адам бар. Аударма ісінде де, сосын шетел филологиясында да басқа студенттер бар. Окей, сендер барлықтарың грам шицасыңдар, в общем, иә? Бәрібір деп ондай емес. Ондай емес пе? Окей. Так, келесі. Сен негізгі біз осында жиналдық, Арунаның Кореяда оқып келгенін талқылау үшін. Енді осыған жақындап келе жатырмыз. Сен осы қандай программамен сен бардың? И сол программа туралы қай жақтан білдің? Бізді университет жіберді, академмобильностьпен. Біздің қазму мен жалпы біздің факультетпен Кореядағы бірнеше университеттер серіктестіктер бар екен. Сол үшін олар жыл сайын именно 3-ші курстың студенттерін осылай жіберіп отырады. Жаңағыдай топик деген нен біле шығарсыз, экзаменді. Иә, иә. Сол топикке байланысты да, соның деңгейіне байланысты жіберіп отырады университеттерге. Біз универ арқылы барғанбыз. Түсінікті. Енді сұрақ, неге сен, неге қалған 21 қыз емес? Бізде екі семестрге бөлініп бардық. Бірінші семестрде де кеткен қыздар болды. Мен екінші семестрде өзім барғым келді. Көктемде әдейілеп, күзде емес. Кейбір қыздар өз беттерімен бас тартты Кореяға бармаймын деген сияқты. Кейбіреулер енді қатты қызығушылық жоқ дегендей. Бірақ былай айтқан кезде негізі қанша көп болғанымен барлығымызға мүмкіндік болды баруға. То есть шанс барлығына берілді. Қыздар барсаңдар бола береді деген сияқты ма? Окей. Енді келесі сұрақ. Бұл операция кімнің ақшасына болды? То есть мемлекеттің ақшасына, мысалы мен Енуда болғанда біз самолет, проживание бізде мемлекеттің атынан болды, мемлекеттің тарапынан. Сендерде қалай болды? Бізде кейбір қыздар өздерінің ақшаларымен кетті, платный, барлығын өздері төледі, жатақханасын да, перелетті, өздерінің тамақтарын барлығын. Мен жаңағыдай немен бардым, JKS деген программаны білесіз ба? Жоқ, білмеймін. JKS-нің стипендиялық программасы бар. Мен барған университетте сол JKS бөліп жатты и маған да бөлді. Соответственно, сол JKS-пен бардым. Жатақхананы өзім төледім, ал олар стипендия беріп отты айына, сосын перелетті төлеп берді. Перелет, негізгі бәрін төлеп берді. Енді келесі, бұл программа туралы қайдан білсе болады? Казгудың өзінде ма, әлде сен бөлек универмен байланыстың ба? Жоқ, біз универ жібергендіктен екінші курстан бастап, бізге шамамен сол уақыттардан бастап профессор айта бастайды. Сол Кореямен байланысатын үшінші курста сендерді жібереміз, топикті тапсырыңдар, жоғары уровень алуға тырысыңдар барынша деген сияқты. Уже бізде сондай конкуренция болып бастайды. Универлермен біз тікелей байланысқа шыққан жоқпыз. Кейде енді олар өздері бізге почтамен жаңағыдай документтер жіберіп тұратын, бірақ в основном бізде ортада посредник біздің профессорымыз болды, сол арқылы байланысатынбыз біз. Сонда егер белгілі бір оқушы да осы Корея,
кәріс тілі, дорама деген сияқты қызығушылықтары бар болса, ол Қырғызстануға түседі. И ода 100% шанс бар Кореяда осылай бір семестр оқып келуге, дұрыс па? Иә, бірақ топик тапсыру керек. Бірақ топик тапсыру керек. Окей, ну сендерді сәйкесінше оған дайындады ғой енді, иә? Все, окей. Ну сен қосымша курстарға қатысың ба? Бір семестр бір курсқа қатысқам. Алматыда сондай корейский үйрететін орталық бар, соған қатыстым. Болды. Все, окей. А, басында айтуға ұмытып кеттім ғой. Аньо хасеонг. И аньо хасеонг деген не ол? Сәлеметсіз бе деген сияқты ма? Иә, сәлеметсіз бе. И мен білетінім саганхио. И мен білетінім кумао. Или ол кашем ол? Иә. Иә, вот мен басқа ештеңе білмеймін. Окей, түсінікті. Енді келесі. Кореяға барғанда сен именно қай университетте оқыдың? Мен Пусан қаласында, Пусанда, орысша қалай болатын еді, университет иностранных языков деген университет бар Пусанда, сонда оқыдым. Все, окей. Енді ұмыт кеттім бір сұрақ қоюға, ол мама папаңның бұған реакциясы қандай болды? Басында мен екінші курстың соңында айтып бастадым. Корея дегенде енді қатты қымбат болады деп ойладық бәрімізді, кішкене қорқып, бірақ ешқандай қарсылық ешкім көрсеткен жоқ. Бара бер деп, бұрыннан сен арманың ғой деген сияқты. Все, супер, жақсы. Келесі, вот сен Кореяға келдің, сен Пусан қаласына жеттің. Қалай, қайтадан сен эмоцияларың қандай болды, не болды сен үшін? Мен негізі ойлаған барған кезде кішкене жаңағыдай потеря болады шығармын, паника болады шығармын деп, ондай ештеңе болған жоқ. Бұрыннан енді подросток кезінен Корея туралы көп нәрсе білген соң ба, ештеңе таңғалдырған да жоқ, культурный шок деген де болған жоқ. Барған бойдан бірден как рыба в воде сезіндім өзімді енді. Ең бірінші алғашқы күндері тек кішкене чисто на корейском сөйлеген кезде сасқалақтау болды, ол енді понятно. Бірақ басқа ешқандай ештеңе болған жоқ. Тек жаңағыдай несі қиын болған. Кореяның жерлері таулы тасты, соған жүріп тұрып кішкене қиындау. Окей, сен былай келе салып, рамен, токпоки. Окей, енді келесі, осы Кореяда оқыған кезде, олардың университеттері біздің осы Казгудан қандай айырмашылықтар болды? Ең бірінші көзге түскені организованностьтар мықты. Ештеңені кешіктірмейді, дәл уақытында айтады, өткен бізде қазымда ондай оқиғалар көп болған, ең соңғы моментте айтып деген сияқты. Сондайлар жақсы, және мұғалімдері өте қарапайым. Өте қарапайым, және барлығының ешкім былай айтқан кезде өздерінің атқарып жатқан жұмыстар үшін ешкімге жаңағыдай айтсам екен. Міндетсініп, ондай ештеңе жоқ. Мұғалімдер өздерінің де студенттерінің де уақыттарын барлығын құрметтейді. Өздерін жаңағыдай студенттерін жоғары санау деген ондай менменшілдік байқаған жоқпын мен мысалы мұғалімдерінен. Окей, то есть шетелдік студент па, жергілікті студент па, айырмашылық жоқ, барлығына отношение бірдей, осыны айтқым келді ғой, иә? Окей, түсінікті. Енді сабақ бойынша мысалы мұғалімдер бойынша қиынырақ болды ма? Мен сабақтарым барлығы тек на корейском болды. Ағылшынша сабақтарды таңдауға болады негізі. Бірақ мен тек корейский сабақтар таңдадым. Ең бір қиындау дейтін жері тек сол жаңада не шығар деп ойлаймын. Ойымды жеткізу қазақшадағыдай оңай болмайды. Бірақ негізі ешқандай давление жоқ. Барлық жаңағы сессия, экзамен, соның барлығы өте оңай өтеді. Ешкім мұғалімдердің тарапынан мысалға ешқандай не жоқ. Давление жоқ студенттерге және максимально оңай өтеді. Все, жақсы. Енді келесі, сендердің группаларында кім болды? Қандай ұлттар болды осылай айтайық сабақта? Әр сабақта әртүрлі студенттермен оқыдым мен. Енді расписаниен әркім өзі құрғандықтан. Көбіне Вьетнамнан келген студенттер. Вьетнам, Қытай, Индонезиядан бір балдар болды. Өзбектер көп болды айтпақшы. Орыстары да болды. Көбіне Вьетнамнан келген студенттер болды. Окей. Сол Пусан қаласында қазақтар кездестірдің ба? Бар ма ол? Қазақтарды мүлдем кездестірмедім. Сеулға барған кезде, бірақ бірнеше рет көргем. Пусанда көрмедім. Окей. Верімде енді басқа қазақ студенттер бар, бірақ сыртқа шыққан кезде көрмедім қазақтар.
Сөз жақсы. Корея, оңтүстік Корея өзі кіп кішкентай, иә, примерно қандай, Алматы облысы деген сияқты ма? 110 мың квадрат километр примерно сондай болады. Мынандай Пусаннан Сеулге дейін қанша сағат машинамен или самолетпен? Мен автобуспен барғам, ең бірінші барған кезде де қайтқан кезде де. Егер ешқандай жерге тоқтамай баратын болса, жаңағыдай пробка номна болмаса 4 сағатта жетуге болады. 4 сағат. Ну, иә, шамамен сол. Не, Тараз Алматы деген сияқты бар. Қазір мен мына жақта оқушылардың сұрақтары бар. Мен саған соларды тоже қойып алайын, мына жақта маңызды сұрақтар бар. Так, топик туралы бірнәрсе менен сұрады. Так, келесі, онымен қандай жұмыс жасайды, уже жауап бердік. Бірінші бакалаврда шығыстану, потом магистрде мұғалім оқуға болады ма? Магистратурада мұғалімдік. Білмедім, болатын да сияқты. Все окей. Так, енді Кореяның ішінде вот ананы санамағанда, самолет санамағанда примерно қанша ақша кетті сенде, қанша уақытта? Айта аласың ба оны? Оны нақты білмеймін, бірақ стипендиямен айтуға болады. Стипендиясын алдым. Бір айда олар теңгемен шамамен 201 бірдеңе мың теңге болған. И перелетті шамамен Алматы Сеулға дейін 230 мың, 210 мың сондай болады. Біліп берді, мен үйден ешқандай ақша сұраған жоқпын, тек сонымен жүрдім. Басқа қалаларға да барып отырдым, жетті. Все жақсы. Жатақхана айына неше теңге болды сонда? Кореяда біз ең бірінші барған кезде төлеп тастағам, мен бүкіл 4 айға. Теңгемен 500 бірдеңе мың теңге болды. Все жақсы. Тамаққа баға қандай? Алматымен бірдей ма, Алматыдан төмен ба? Меніңше Алматымен бірдей сияқты. Алматымен бірдей. Все окей. Все. Енді кімге керек, өзі санап алады ары қарай. Топик тапсырды ма? Иә, топик тапсырды. Қандай документтер маңызды түрде қажет болды? Оны Казгуда айтып береді. Обменмен барды ма, әлде дипломная программа ма? Так, осы жағы. Обменмен бардым мен. Обменмен. Қалай шетел. Так. Так, мына сұрақты бітірі. Каз. Өзіңізден еш көрсе. Иә, өзі ізденіп түсті. Ешқандай артық ешкімге хабарласпай, өз күшімен ізденіп түсті. Осындай. Так, қай қаласында? Жаңа айтып кеттік, Пусанда. Корея мен Қазақстан жоғары оқу орнына сұрадым. Так, мына Корея мен Қазақстандағы универлердің оқудың айырмашылығы дегенді жауап бердің ғой, иә? Все жақсы. Оқу процесінде Кореяда, Қазақстанда жоқ қандай... Вот, оқу процесінде Кореяда, Қазақстанда жоқ қандай мүмкіндіктер болды? Ойыма түсіп тұрғаны жаңағыдай. Универлерде иностранный студенттерге Кореяның басқа қалаларын көруге 1-2 күндік жаңағыдай путешествие жасайтын экскурсиялар көп болады. Жағдайда тегін болады. Тек жаңағыдай бірдеңе регистрация жасасаң болды сайттарында. Мен мысалы бір сондай тарихи қаласына барғам. Сосын бір ретте выставка болды. Егер мен мысалы енді бір семестрге ғана барып тұрмын по обмену, сол жақта 4 жыл оқитын иностранный студенттерге жағдай болды. Жаңағыдай сол жақта жұмыс істеуге, қалай айтсам екен, жаңағыдай резюме тастай алатын выставка жасады мысалға. Қазақстанда мен ондай нәрсе көрген жоқпын. Все окей. Енді сенен лайфхактар. Қандай лайфхактар айта аласың? Вот мына жақта сен қай жерден қателестің мүмкін? Мысалы бір қыз мынаны қарап жатыр, ол алдағы жылдары тура сен сияқты істегісі келіп жатыр. Қандай лайфхактар айта аласың? Именно шығыстану туралы ма? Жоқ, шығыстану туралы емес, Корея туралы. Мүмкін саяхат жағынан, типа автобуспен саяхатта, самолетке керек емес, оқу процесінде, общежитияда тамақты қайдан алу, қай жақта жақсы, қай жақта жаман деген сияқты. Кореяның бір қаласына, екінші қаласына саяхаттағысы келетіндер, меніңше автобуспен барған дұрыс сияқты. Өйткені Кореяда KTX деген пойыз бар, скоростной, өте танымал, бірақ мен KTX-ке мүмкін көрдім, автобуспен салыстырған кезде комфорты өте аз.
автобустары, олардың енді самолеттан комфортныйлау орындықтары барлықтары. Сондықтан Кореяның ішінде саяхаттағысы келетіндер автобусты қолданған, мне кажется, дұрысырақ, әрі арзанырақ болады ол пойызға қарағанда. Сосын барынша үлкен қалаларына баруға тырысу керек. Сол Сеул немесе Пусан. Өйткені тіпті Пусанның өзінде мен жаңағыдай иностранецтерге үлкен кісілердің әсіресе көзқарастары біртүрлі көзқараспен қарайды, жаңағыдай шетелдіктерді шеттету деген сияқты бар да оларда. Сондықтан барынша үлкен қалаларға бару керек, өйткені кішкентай қалаларында жастар аз болады, үлкен кісілер көп. Кореяда енді қазір бала туу көрсеткіші азайып бара жатыр ғой. Сондықтан олар үлкен кісілер түсінбейді шетелдіктердің Кореяда не істеп жүргенін, жаман көзқарас қарайды, боқтап жіберуі мүмкін айғасын деген сияқты. Олар да бар ондай. Окей, енді бір жатақхана, жаңағы тұрмыс бойынша лайфхактар жоқ па? Тұрмыс бойынша. Кореяда Дайсо деген бір магазин бар. Дайсо деген хозяйственный товарлар сататын, үйге керекті бүкіл товарлар сататын жер. Басқа жерлерден алғанша, сол Дайсодан алған жақсы. Тегін, ой, тегін деп қой, арзан. Сосын, жаңағыдай Кореяда 24/7 круглосуточно жасайтын нелер бар, магазиндер. Көбіне ол жақтан қарағанда үлкен супермаркеттерден алған жақсы, жаңағыдай әсіресе жеміс жидек, көкөніс дегендерді. Өйткені Кореяда біздегі өте кең таралған продуктылар өте қымбат болады, жаңағыдай ет, сүт өнімдері, жеміс жидек, көкөніс дегенде оларда қымбат. Сен кеңес бересің ба Қазақстаннан етпен келуге? Етпен өткізбейтін білмедім мен аэропортта. Өткізбейді, иә. Бірақ өткізбейді. Жоқ, мен туыстарым бар, олар жылына бірнеше рет Турцияға барады тұруға да, олар өздерімен екі чемодан ет апарады. Яғни екі чемодан оларда ет ана Қазақстаннан арзанға оқытып сатып алады, өйткені Турцияда ол ет қымбат, мысалы олар солай істейді. Бірақ құртты алу керек, иә? Иә, құртты алып кіргізеді негізі, аэропорттан өткізетін сияқты құртты, бірақ мен алып бармадым. Сен құрттың фанаты емессің, иә? Иә, оншалық. Короче, егер құрттың фанаты болсаңдар, кәдімгі бір 2-3 килограмм құрт алып алыңдар, сағынасыңдар. Шетелде жүргенде, сен ол жақта болғанда Қазақстанды сағындың ба? Тамақтарын сағынғамын. Өйткені Кореяда мен негізі мүлдем аш жүрген жоқпын. Ақшаның барлығы жеткілікті болғандықтан, олардың стипендиялары да жақсы. Бірақ тамақтары, білмеймін, біздің тамақтар сияқты жаңағыдай емес. Тойымды, құнарлы болмағандықтан ба, бірден жетіспей тұратын сияқты. Сондай болған менде. Сондықтан Қазақстан тамақтарын сағынғам. Окей. Я, асқазанды алдай алмайсың. Біз мына жақта қанша жыл өмір сүрдік? И барып ана жақта. Так, топик тапсырды ма? Иә. Келесі мына жақта ASTACT, мотивациялық хат, рекомендациялық хат, резюме, портфолио деген нәрселер керек болды ма? Қалай? Қандай дейді? Жарайды, ладно, қоя сал. Ладно, қоя сал. Виза жағын осы Казгу бәрін реттеп береді ғой, иә? Визаны өзіміз неге барып, Кореяның елшілігіне барып тапсырғанбыз. Окей, ну, мен айтқым келгені, олар айтып береді ғой, иә? Иә. Қазгуда мынандай визаны барып істеп келіңдер деген сияқты. Окей. Так, келесі. Сен, енді мен сен туралы сұрағым келіп жатыр, магистратура жағын не деп ойластырып жатсың? Магистратураны мейлінше шетелде оқығым келіп жатыр, Қазақстанда емес, бірақ именно қай елде екенін әлі шешпедім. Ну, как бы Кореяда, иә? Корея немесе Европаның бір елдері. Окей, түсінікті. Кореяда магистратураға түсу үшін сен білесің ба, не керек, не істеу керек, қандай құжаттар, сертификаттар деген сияқты? Магистратураға именно жаңағыдай JKS-тің программамен стипендия алу үшін түсу оңай емес. Қазақстаннан жылына өте аз адам қабылдайды олар стипендия жаңағыдай грантқа. Барынша волонтер болу керек, неше түрлі шараларға қатысқан болу керек, және топик максимум 6 уровень ғой, өзі 5-6 уровеньдер болу керек, және қаншалықты көп олимпиаданы мынау дегендерден сертификат болса, соншалықты жақсы. Түсінікті. И плюс топик туралы айттың, ал Европаға магистратураға ол жаққа жеңілірек, иә, Корея емес бастысы? Иә, ол жаққа, бірақ енді IELTS керек сияқты. Айлыс керек. Все, окей.
Просто мен түсінбей тұрмын, қалай сен шығыстану мен Еуропаға магистратураға қай мамандық бойынша, соны сәл түсінбей тұрмын мен. Бізде мысалы түлек бар, біздің шығыстануды бітірген қыз қазір Италияда оқып жатыр, қателеспесем. Мамандығы заңға қатысты бір мамандық, нақты білмейді екен, бірақ негізі болады оқуға дипломатия немесе заңға қатысты бір мамандықтар бар. Международное право деген сияқты, иә? Енді мен сені түсіндім. Иә, то есть ол получается шығыстанудың жалғасы емес, ол бір көшелес мамандық. Иә, түсіндім. Так, енді Ерлан Көбей, ол да сендермен оқиды ғой, иә, шығыстануда? Иә. Иә, ол Асем екеуі араб тілінде, дұрыс па? Аха. Окей. Жақсы. Енді келесі сұрақ. Қазақта сен оқуды таңдаушы едің, то есть Қазақстанда ма или Кореяда ма? Кореяда. Бұл прям күмәнсіз, 100%. Иә. Окей. Енді сенде мүмкіндік бар ма тағы бір семестрге баруға? Мысалы бізде мынандай болды. Бірінші семестрде барды дедім ғой бір қыздар. Олар тағы екінші семестрде біз барғымыз келді деп, барғымыз келеді деп барған болатын, бірақ ол кезде олар уже екінші рет баратқандықтан грант емес, өздерінің ақшаларына кетті. Мен енді екінші семестрге кетіп тұрмын. Енді тағы барғым келсе, мен төртінші курста баруым керек болады. Бірақ төртінші курста бару біздің кафедрада қиынырақ. Өйткені бізде... Төртінші курста жібермейді. Иә. Yeah. То есть олар екінші семестрде барған кезде, олар и обучениені төледі, дұрыс па? Бәрін төледі, иә. Ештеңе тегін болды. Иә, иә, бізде вот тоже академмобильностьта тура сондай болды. Бір қыз болды, сәнім деген, ол жақта 3 семестр болды Польшада, оған қатты ұнап қалды, ол 3 семестр қалды. Біріншісін біз сияқты грантпен келді, екіншісінде өзі төледі, и үшіншісінде тағы біз кетіп қалдық, олар жарай қала берді. А бірақ Кореяда айтпақшы, платный болса да оқу тегін, соны айтуды ұмытып кетіппін. Тек гранттан айырмашылығы платныйда оқитындар стипендия алмайды и перелет оларға төленбейді. Бірақ обучение тегін. А, сонда ана қыздар тек перелет үшін төледі, иә? Перелет және өздерінің ақшаларына жүріп тұрды оларды жаңада стипендия болды, иә. Все, түсіндім. А, осылай екен. А вот Европада ана қыз ол обучениеға да төледі. 600 мың ба бір семестр, или 300 мың ба сондай. Вот осылай төлеген сол кезде. Окей, түсінікті. Енді сен жалпы осы мамандықта оқып жатқанына, білмеймін, жауап бергің келе ма, келмей ма, өкінбейсің ба? Мамандықтың өзінен өкінбеймін, бірақ бірінші екінші курстарда кішкене тіл таңдаудан қателескендей көрінгем, өзіме корейский таңдағыма өкінген кездерім болған, бірақ қазір өкінбеймін. Шүкір, шүкір. Неге өкіндің сен? Сұрай аламын ба, жауап бере аласың ба? Өйткені ең бірінші документ тапсырып қабылдау комиссиясына барған кезде мен екі ойлы болып тұрдым. Қай тілді таңдайтынымды нақты білмей, или корейский, или турецкий деп тұрдым. Бірақ соңында корейский таңдадым. Артынан корейский уже қиындап бара жатқан кезде кішкене шаршап, жаңағыдай өкінген кездерім болды. Турецкий таңдамаған себебім, мен и так турец базам бар, сөйлей аламын, түсіне аламын, сондықтан да мүлдем білмейтін тілді таңдайын дедім. Қиын кездер болғанмен қазір өкінбеймін. Шөке, жақсы. Так, я мен ойымша турецкийға түсудің мағынасы жоқ сияқты. Себебі, біріншіден, оны білетіндер көп, екіншіден, оны үйреніп алу қиын емес, үшіншіден, ол асағатты мынандай бір пайдалы тіл деп айта алмаймын, себебі қазақтар мен түріктер бәрібір олар араласады. Мен ойым осындай. А вот кәріс тілін алатын болсақ, бізде жылдан жылға байланыстар өсіп бара жатыр оңтүстік Кореямен, зауыттар, университеттер, мектептер салынып жатыр. Плюс Кореяда анандай момент бар. Олардың халқы азайып жатыр, демек олар мықты специалистерді тартуға тырысады. И осы жағынан, то есть кәріс тілін білу ол плюс. Ол үлкен плюс. То есть сонда получается жаңағы балалар жағын айтатын болсақ, оларда көшеде ойнайтын балалар аз, иә?
балаларды көргенмін мен, бірақ жаңағыдай жүкті әйелдерді көру өте сирек. Мен Кореяда 4 ай болдым, тек бір рет сондай әйел көргенмін. Жаңағыдай ойын жасындағы балалар бар да, соңғы уақытта туылып жатқан балалар өте аз. Сен білесің ба ол неліктен? Вот сен Кореяда болдың, олардың менталитетін сипаттай аласың ба? Корея негізі көбі идеализировать етіп жатады ғой, негізі олар өте кәдімгідей патриархальное общество. Біздікінен де жаман ба? Біздікінен емес ау енді, бірақ кәдімгідей патриархальное общество. Оларда феминистерді мысалы қатты жаңағыдай жерден алып жерге салу деген сияқты сондай бар. Сосын заңдары да ер адамдарға көбірек жаңағыдай ыңғайлы сондайлығы бар. Еще Кореяда ең үлкен проблема, үй алу өте қиын, почти мүмкін емес деуге болады. Жергілікті қаншама жыл сол Кореяда тұрып жатқан кәрістердің өзі үй сатып ала алмайды, тек жалға алып жүреді. Оның өзі қатты қымбат. Мысалы білмеймін тіпті қанша болады, мен жатақханада тұрмасам қарамаппын. Түсінікті. И осы себепті, то есть вот мысалы жас қыздар қарап жатыр, вот дорама қарап алған, мен кореецке тұрмысқа шығамын. Сенде ондай идеялар болды ма бұрында? Енді қатты кішкентай кезде болмаса, қазір жоқ ондай. Қазір жоқ, себебі сен түсіндің, иә, барып көрдің, иә, оларды сол үшін. То есть бұл сен атын емес, Қазақстан жақсырақ екен, иә. Кореян жігіттерін идеализировать етіп керек емес деп айтқым келеді. Өйткені олар жаңағыдай өздерінің кореец екенін көбірек қолдануға тырысатындары бар. А, то есть олар біледі, вот кореец жігіттерге сұраныс жоғары деген нәрсе, иә? Он біледі. Все, окей. И еще, егер олар түсінсе, менің ойымда, егер олар қыздың шетелдік немесе тем более стан деген мемлекеттен екенін түсінсе, олар төбеден төменге қарайды, иә? Иә, өйткені өздерінің кореянкаларының талаптары өте жоғары, стандарттары өте жоғары. Бұлардың көбі сол талаптарға сай келе алмайды да, сондықтан более ыңғайлырақ вариант іздеуге тырысады. Талаптары ондай көп емес, аңқау қыздарды табуға тырысады. Ол көбінесе жаңағыдай идеализировать етіп алған, романтизировать етіп алған шетелдік қыздар, оларға ыңғайлы вариант. Аха, сонда проблема оларда мынандай, иә, то есть оларда бәрі қымбат. Плюс қыздар соны түсінеді, и олар өздеріне сәйкесінше там либо бай отбасыдан, басқаша карьерада, кажется, байып кете алмайсың, иә, только бай отбасыдан болмасаң, иә, самсунг бір жерден. И олар получается сондай именно еще кореец жігітті іздейді, иә. Шетелдіктерге де қазір тұрмысқа шығып жатқан кореянкалар көп негізі. И олар кореяда тұрады или кетіп қала ма? Кореяда тұратындары да бар, кететіндері де бар. Все, окей. Вот сенің ойың қандай кореяда тұруға? Сенде желание бар ма кореяда тұруға? 4 ай тұрып келген маған негізі ұнады, ары қарай тұрғым келер еді, бірақ менің ойымша мен тек жатақханада тұрған соң, әрі просто по обмену барған студент болған соң маған солай жақсы көрінді. Негізі кәдімгідей таңнан кешке дейін жұмыс істейтін бір жұмысқа кіріп алып, жаңағыдай ай сайын үйіңнің жалдап отырған жердің ақшасын төлеп сөйтіп отыратын болсаң, негізі өте қиын болатын сияқты. Стресс көп, давление көп, оңай емес. То есть вот біз негізгі тақырыпқа келдік. Оларда мектеп бізден қиынырақ, иә? Иә. Қаншалықты қиынырақ? Вот Қазақстан типа ол 0 болса, Кореяда қаншалықты қиын? Там 0-ден 10-ға дейін. 8-9 шығар. То есть Қазақстан 0, олар 8-9, дұрыс қой, иә? Окей. Саған сұрақ, сен шыдай алушы ма едің олардың мектептерін, олардың ұбытыларын? Егер сол жақта тұрған адам болсам, мүмкін шыдар ма едім, білмеймін, бірақ оңай емес. Окей, түсінікті. То есть келесі біздің айтқымыз келетін нәрсе, оларда мемлекет ішінде именно жұмыс жағынан конкуренция өте үлкен, иә? Олар прям жұмыста ұйықтай ма сонда? Соңғы уақытта осы проблеманы шешуге тырысып жатыр екен, бірақ негізі сондай бар, иә. Ақша төленсе де төленбесе де оларда жұмыс уақыты біткеннен кейін де түнге дейін жұмыс істеуден көп оларда. Окей. То есть еркектер де әйелдер де өз өмірлерін жұмысқа бағыттайды, дұрыс па? Өйткені басқа
істейтін ештеңе жоқ. И олар ата-анасымен тұрады. Негізі көбі жалғыз тұрады. Қазір Кореяда жалғыз тұру деген культ көбейіп жатыр. Кішкентай нелер бар, комнаталар, соларды жалдап алып жалғыз өздері тұрады көбіне. Мынандай биік-биік жикалар и ішінде кішкентай квартиралар, иә? Так, мынандай сұрау. Егер осындай болса, то есть таңнан кешке дейін жұмыс, жаңағы кішкентай квартирада тұрады, бұл вариантта сен карьерада жұмыс істеп, карьера құрастырғың келмейді, иә? Құрғың келмейді. Иә, бірақ былай істеуге болады. Кореямен бір байланысы бар жұмыс істеуге болады. Қазақстанда? Иә. Немесе барып переводчик болып жүретіндер бар мысалы. Бірақ сен, мен түсінуім бойынша, сен осы Қазақстанмен байланыс сақтағың келеді. Желательно Қазақстанда болғың келеді, иә? Бір жерде тұрақтап қалғым келмейді, бірақ мен тез жалығатын. Түсінікті. Қазақстанда жеңілірек, иә? Жеңілірек сияқты. Иә. Бізде конкуренция жоқ, мен бұны үнемі айтамын, бізде конкуренция жоқ. Конкуренция бізде жоқ, конкуренция деген сөздің К деген әріпі жоқ бізде. Осындай. Так, окей. Так. Джимпу. Так, значит, тогда сұрақтар ваша мамандығыңыз бойынша жұмысын стажировка болып беріңіз. Так, мамандық бойынша жұмыс немесе стажировкада болып едіңіз ба, дейді? Әзірге жоқ, бірақ бір неде выставкада волонтер болған. Переводчик ретінде ма, әлде волонтер ма? Ол кезде әлі екінші курсты енді бітіріп жаттым, тек волонтер болдым жаңағыдай. Ресепшнде тұрған сияқты жұмыс, біреулер келіп сұрақ қойса, соған жауап беріп деген сияқты. Кәріс тілінде? Кәріс тілінде болсын, орысша болсын, қазақша болсын. Все жақсы. Все жақсы. Так, келесі. Универ соң қай жерде мамандық бойынша жұмыс жасай аласыз, дейді? Әртүрлі. Жаңағыдай сыртқы істер министрлігінде істеуге болады бізге. Елшіліктерде істеуге болады. Магистратура бітіріп дәл осы мамандықпен қайтадан мұғалім болуға болады универлерде. Және переводчик болуға болады. Негізі, иә. Вариант көп. Немесе репетитор болуға болады уже. Иә, неше түрлі жаңағыдай частный компаниялар бар Кореямен байланысты, сосын Алматыда корейский банктер бар, оларға да жұмыс істеуге болады. Так, все окей. Так, Аруна, все, үлкен рахмет саған бүгін келгеніне. Егер сенде сұрақтар болса, егер сенде тілектер болса, батаң болса, қазір айта аласың, сұрай аласың, бере аласың, саған сөз берейін. Мына жерде ұбт-ға дайындалып отырған оқушылар ғой, иә, негізі көбінесе. Бастысы ештеңеден қорықпаңдар. Жай ғана істеулерің керек нәрсе не екенін білесіңдер, сабақ оқу болды. Басқа артық ештеңе талап етілмейді сендерден. Тек қана сабақ оқу, ешқандай жаңағыдай тревога, анау мынау дегенді алып тастап, мен мысалы айттым ғой, күніне ояу кезім барлығында сабақ оқыған болды. Басқа ешқандай миымда мен ой болған жоқ. Бар жасау керек нәрсе сол, уақытында үй жұмыстарын жасап жүрсеңдер. Сабақ оқып жүрсеңдер болды. Басқа артық ештеңе керек емес. Одан кейін барып басталады, одан кейінгі қиындау нәрселер. Иә, ұбт ол бер жағы. Окей, ұбт ол жай ғана кіріспе бөлім, қызыға ар жағында шытырман оқиғалар. Иә, тағы бір нәрсе сұрайын, барлығы Алматыға түскісі келеді. Сен осыған қалай қарайсың? Алматыға түскісі келетіндерін түсінемін. Негізі өткені Астанада өзім болып көрген жоқпын. Білмеймін, негізі қалай екенін Астананы салыстыратындай әлі болмадым Астанада. Бірақ Алматыға түскілер келетінін түсінемін. Енді жастардың қаласы, бүкіл көп универлер осында. Әрі климаты да, жаңағыдай ауа райы да жақсырақ, Астана қарағанда қолайлырақ. Сондықтан егер түскілеріңіз келсе, түсе беріңіздер, иә. Все жақсы. Жеңіл болмайды, бірден айтайын, Алматыға түсінде. Өмірдің қызығын көресіңдер, кәдімгідей студенттікке қызық өтеді, әсіресе туыстардың, таныстардың, оның нәрселер болмаса. Өте қызық болады, өте қиын болады, бірақ еске алатындай қызық болады, осылай айтайын.
Все, Аруна, саған рахмет келгеніне. Сен Арунаның инстаграмын мен осы негізі бұл видео YouTube-та тұрады. Мен осы видеоның астына салып қоямын инстаграмын. Кіріп посттарына лайк басыңдар, комментарий қалдырыңдар міндетті түрде. Арунаға мына видеоға да қалдырыңдар. Окей. Аруна, саған үлкен рахмет. Аньон хасайон. Ой, аньон хасайон. Саранхио, кумао. Саған рахмет келгеніне, уақыт бөлгеніне. Мен шынымен бұрыннан бері күтіп жүрдім осы. Білем, ол біреу шетелге барып келсе екен, мен сонымен сұхбат өткізсем екен деген сияқты. Менің арманым орындалды. Рахмет саған. Все окей. Жақсы, онда болашақта саған бар жақсылықтар тілеймін. Барлық армандарыңның, мақсаттарыңның орындалғанын тілеймін. Бәрі сен қолынан келеді. Сен ұбт-дан жоғары бал алған адамсың. Демек, сен еңбекқорлығың бар, басын істейді, ақылдысың. Сен шетелде оқып келдің. Сен бәрі сен қолынан келеді. Ең бастысы never give up болды. Осылай. Рахмет. Сізге де рахмет. Аха. Ана үстінде X деген бар, сенің үстінде. Соны баса сал. Все, рахмет саған. Аруна. Так, қосылғанына. Опа. Все, окей. Аруна шығып кетті бізде. Рахмет, Аруна, тағы бір рет. Так, сендердің сұрақтарын оқып жүрейін. Так, мына жақта кәрісше жазып жатыр біреу. Бум-бум-бум. Пирожтарға ше. Так, чемпион пирожтарға. Пирожтарға ма? Ойбай, неше түрлі адамдар менің прямой эфиріме келеді. Мәссе, универде мұғалім болу үшін сіздерге магистр аяқтау керек па? Иә, универде мұғалім болу үшін, кез келген мамандықта универде мұғалім болу үшін магистр аяқтау керек. Ол үшін. Қазір біреу жазып отырсын, ағай, қанша балл алдым, грант бар ма деп. Ондай болмайтын шығар, иә. Мен прямойдан шыққым келіп жатқан жоқ. Мұны бізге шығу керек. Достар, лайк, комментарий. YouTube-та осы видео болады. YouTube-тан қарап жатсаң, өтініш, лайк, комментарий. Комментарийге өтірік сөздер жазып берші. Осылай. Және лайк, өтініш. Жалғыз мен сендерден. Все. Давайте.